Көктемді күнтіндімей тер төгілген ала жаздай күтіп бапталған алқаптағы сары алтынды жыю диқандардың ендігі міндеті. Астықтың түсімі жаман емес. Қауыздан түскелі тұрған өнімді оруға қарқынды кіріскен аудандар жоспардың біраз бөлігін орындап та тастады. Көш басында Жамбыл ауданы тұр. Как вы знаете, 16 августа в области прошел день поле. Өздеріңіз білетіндей тамыздың 16 күні өңірімізде дала күні шарасы өтті. Алқалы басқосудан кейін облыста жем-терім жұмыстары бастау алды. Бүгінгі дейін 645 мың гектардағы өнім бастырылды. Бұл жалпы көлемнің 18,9%. Сонымен қатар 770 мың гектардағы астық соғылды. Аудандар арасында жамбылдықтар бірінші орында тұр. Мұндағы диқандар маңызды істің 27,6% тәмамдады. Бұдан кейінгі сатыда Уәлиханов және Есіл ауданы. Дала жұмыстарын тегеурінді техникасыз елестету мүмкін емес. Өңірімізде биыл орақ науқанына 7,5 мың комбайн жұмылдырылған. Оның 3 мыңнан астамы жоғары өнімді. Жыл басынан бері облыста 43,3 миллиард теңгеге 1660 бірлік техника алыныпты. Науқанға тыңғылықты дайындалған диқандарды ауқымды шаруа күтіп тұр. Осы жылы 4,5 миллион гектар алаңда егін жинау жұмыстары жүргізілетін болады. Оның ішінде 3-4 миллион гектарда дәнді және дәнді бұршақты дақылдар, 685-8 мың гектарда майлы дақылдар, 28 мың гектарда картоп және 5,5 мың гектарда көкөністер. Брифингі соңында ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев мал азығын дайындау бойынша да жұмысқа тоқталды. Спикердің сөзінше, бұл бағытта жұмыс жоспарға сәйкес жүргізіліп жатыр. Байболат Бектемірұлы, Шерняз Иманов, МТРК.